Жаңа 2024 жыл әлемде маңызды кезең болмақ. Биыл бірқатар держава президент сайлауын өткізеді. Биыл 64 ел президентін сайлайды екен, орынтаққа 2 миллиард азамат үміткер. Мәссаған. Бұл әлемдегі геосаяси жағдайға айтарлықтай әсер етері сөзсіз, меніңше. Я оны Фаризадан нақтырақ білейік. Фариза, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таң, Фариза. Қайырлы таң, әріптестер. Я сайлау алды дайындық көп мемлекетте әлдені қызған. Жалпы биылғы ұлу жылындағы саяси науқанның беталсы қандай болмақ, оны бірер сәттен соң шарттара байдарын айтам. Мархабат. Ақштағы президент сайлауына төрткіл дүние көз тігет. Саяси бәсеке бұған дейін ақ басталып кеткен. Сарапшылар президент Джо Байден орынтағын сақтап қалама, әлде басқа үміткер ел тізгінін қолға ұстайма деген сауалды қызу талқылап жатыр. Үміткерлер қатарында бірнеше адамның есімі мәлім болды. Ең танымалы Джо Байден мен Дональд Трамп. Бұл екеуі бір-бірінің көзін шұқып кемшіліктерін бетке басудан алдына қарасалар емес. Трамп ағидың қазіргі қожайының IQ-ы төмендеп кемсітті. Ал Джо Байден оны бүлікші деп айыптады. Джо Байден мен демократиялық партия кез келген мәселені шеше алмайды. Қисық Джо біздің ел тарихындағы ең нашар, қабілетсіз және жемқор президент. Бұл сөзге кезінде Трампты әлсіз деп әжуалап, 2020 жылы Джо Байден президент болған кезде оны бірінші болып құттықтаған Канада премьер-министрі былай дейді. Егер Трамп билікке қайтып келетін болса, демократияға, сыртқы саясатқа және геосаясатқа ауыр зардаптар әкеледі. Жалпы жылдың пердесін ашатын сайлау Тайванда өтеді. Онан соң Әзербайжан, Ресей, Франция, Үндістан, Алмания және Бразилия халқы өз басшысын сайлайды. Ал ақштағы сайлау әлем көз тігіп аңдып отырған сайлаулардың бірі әрі бастысы болмақ. Сарапшылардың пікірінше сайлау нәтижесі әлемде болып жатқан қақтығыстарға тікелей әсер етеді. Қақтығыс демекші, таяу шығыстағы Израиль мен Хамас арасындағы қақтығыстың тоқтайтын түрі жоқ. Жаңа жыл қарсаңында Израиль қорғаныс армиясының өкілі Даниэль Хагари шабуылды одан әрі үдетуге күш салып жатқан мәлімдеді. Газа денсаулық сақтау министрлігінің мәліметі бойынша 7 қазаннан бастап Газа секторында 21978 адам қаза тапқан, оның басым бөлігі әйел мен бала. Ал жаңа жылдан кейін министрлік соңғы 24 сағат ішінде 156 адам қаза тауып, 240 адам жараланған мәлімдеді. Газаның тағдыры бұлыңғыр, ал мұндағы балалардың жаңа жылдан күтері жылы ұяғана. Балалық шағымды қайтарғым келеді. Үйімізге оралсақ екен, онда көп ойыншықтарым қалды. Жаңа жылда жасауға тиіс жоспарларым көп еді. Ол орындалама жоқ па, білмеймін. Біріккен ұлттар ұйымы өткен жылға өкпелі. 2023 жыл үлкен азаптың зорлық, зомбылық және климаттық хаос жылы болды дейді. Расымен де адамзат қатты зардап шекті. Кеделік пен аштық алқымнан алды. Қақтығыстар көбейді, түрлі індет тарады. Дегенмен келер жылдан үміт көп. Былтырғы климат жөніндегі саммитте әлем елдері алғаш рет жаңартылған энергия көздеріне көшуге келіскен еді. Биыл айтулы даталардың қатарына 26 қаңтар халықаралық таза энергия күні қосылды. Мақсат жаһандық жылынумен күрес. Бұл әлем үшін маңызды қадамның басы болмақ. 2024 жыл сенім мен үмітті қалпына келтіру жылы болу керек. Ортақ шешімге келу үшін келіспеушіліктерге қарамастан бірігуіміз керек. Климаттың өзгеруімен күресу, экономикалық мүмкіндіктермен барлығына пайда келетін әділ жаһандық қаржы жүйесін құруымыз қажет. 2023 жылы түйіні көп мәселе таразыға салынып, жан жақты талқыланды. Енді соның нүктесін қою биылғы жылдың еншісінде дейді сарапшылар. Жыл оң өзгерістерге толы болсын дейміз. Мендегі ақпарат осы. Сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңа рахмет, Фариза. Жаңа өзің айтып өткенде, шынымен де жаңа жылдан үміт көп. Барлық әлемде тыныштық болсын ең бастысы. Рахмет.